Енді оны қазір бір сөзбен айту қиын оны. Оны көру керек, қандай бағдарламаға, қандай жаңа салаларға ол ақшаны салу керек. Бізде енді берілген ақшада бар ғой жеткілікті. Ну, бизнес не всегда всем удается с хорошей прибылью. Казагра тоже такая организация. Она где-то подает помощь сельским работникам, где-то подскользнется, проиграет. Бывает такое. Но в целом я особо-то не верю этому формированию, потому что у нее больше промахов, чем успехов. Бұл мәселені енді ортаға қойып, мен қазір әріптестерімен ақылдаса келе, сауал ретінде жұмыс жолдасақ деп отырмын. Ал енді жай мемлекеттің мүддесін қорғау мақсатында айтатын болсақ, бұл Қазагроның облигациясы бүгін қаншалықты құнды, ол қаншалықты қажет. Ал енді жалпы Қазагроның бүгінгі жағдайын білеміз, банкрот жағдайында отырған жағдайы бар. Қаржы керек шығар, ауыл шаруашылығын қаржыландыру керек шығар, бірақ оның басқа жолдарын қарау керек. Менің ойымша, оның ертең Қазагродан қайту жолдарын қарау керек.